Ал кеткен іші. Демалас! Таңшолпанның қалған бөлігінде көретіндеріңіз. Қазақстандықтар қаңтар айында қанша несе алды? Көлік жүргізушілері кептелісте немен айналсады? Айгүл Иманбаеваның жаңа қыры әнші академия ашты. Экраннан алыстамаңыздар. Таңғы шоу. Түнгі студия сияқты таңғы шоу. Таңғы студия дейді. Таңғы студия. Сәлем көрермен, сәлем әртестер, сәлем команда. Бізде бүгін Айгүл Иманбаева дейсіз. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Біздер енді бүгінгі... Желкемде отырып алып әңгіме бүгін енді екі жақтан қысмақ қаламыз. Я ушел, вот все это раз хотела, да, кишечный бергарай. Я не бездым, баста, мне это мысль. Да, я раз да, я не дал, когда мы будем. Сидерин же мы старым жингли, ты без конбоя, сидер аптас на. Ушел, я ахпарат, тарата, да, ну, где. Сидерин, сагать, сидерин, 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 Дәртестер, біз не үшін келдік? Біз осы аптаны қортында, осы аптада болған басты ақпараттарды оқуға келдік. Серік, қандай ақпараттар бар? Расменден, дәртестер, 5 күн бай ақпарат таратып, шаршағасын сәл тізе бүгіп, тыныстап алсын деп, Абылай екеміз. Енді оның үстіне Айгүл Иманбаева келеді дегесін, әртіс көйлегімізді киіп, әйеш бір қолып отырмыз. Қош келіп атсыз біріншіден, енді бағана Абылай. Бұл үстінде өте үлкен жаңалығы бар екен. Қазір оны... Айтып жатыр ғой, расымен де жақсы жаңалықпен келіп отыр. Оның үстіне бізге көмектесін бүгін бірінші эфир болғасын. Сіндер бірінші шығу отсындырмыз? Иә, бірінші рет. Сол үшін сізді шақырып отырмыз ғой. Қош келіп атсыз тағы. Енді бірден қалай жеттіңіз? Мына елорданың бораны, Асау жамбас қалбыратын көк тайғаға бір сүріндіріп жығылдырып жіберген жоқ па? Әлде сол боранның ағымен, желдің бағытымен осы жерге тоқтата қалдыңыз? Жоқ, құрсын, 5 жыл болды. Жел өз алып келген сияқты ғой. Мен солай, әлі, иә. Қазмедиядан алыс емеспін мен. Иә. Мен өзім мысалы, мен бүгін жұмысқа әрең жеттім. Кеше де солай болған. Мен қалай жеткенімді қазір көрсетейінші. Кім жаңа бір видео түсіріп отыр? Режиссерлар бізде. Қайда? Біз бірінші жаңа видеоны тамашалап алсақ, мен жұмысқа қалай келген тұрамын. Міне, міне, міне. Мынау мен. Мен бастығым жұмыстан не үшін кешкім десе, мен оған осы видеоны көрсетем. Иә, сәлден кейін қазір мен шығуым керек. Ар жағымдан көріп тұрсыз ба, анау Серік? Ар жағында келе жатқан. Абылай енді сәл әдіске сап төрт тағандап шығып бара жатқан тұр ғой, қазір бәрібір артқа кетеді. Кәдімгідей көк тайға оның үстіне жел. Қазір ары қарай кеттім. Осылай бір қадым алға, екі қадым артқа солай келдім. Мынау сол жағалау болып тұр ғой, иә? Иә. Комедиан жанары. Кеше мен сияқты оқып қолды. Иә. Расымен де өстіп, жұмысқа жете алмай жүрген қаншама тұрғындар бар қалада. Сол үшін сұрап жатырмын ғой мен енді Айгүл ханымнан. Қош келіп атсыз тағы да. Олай келген жоқсыз ба? Иә, бұл енді көктайғақтың салдарынан қазір адам жүре алмайды. Тіпті көліктер кептеліп жатыр. Қалада кептеліс, иә, Серік? Иә, иә. Енді расымен де біздің енді бірінші айтқымыз келіп отқан дүние сол көктен келсе, көктайғақ қатар жүретінін жақсы білесіздер. Әсіресе енді Айгүл ханымға сұрағандай жаяу жүргіншілерден бөлек бұл рульде жүрген көлік жүргізушілеріне өтті. Ана дым жақтырып отқан жоқ. Енді біз көрерменбіз. Несібесін бөліп наным жеп қоямын деп қорқып отқан шығар енді. Уайымдамаңдар, біз жұмасына бір ақ рет, аптасына бір ақ рет. Енді көлік жүргізушілер үшін осы жұмадан шықпайсың ба? Шығасыңда әлі сұрақ. Жақсы, жақсы, иә. Енді тақырыпқа ойыссақ, расымен көктайғақ көлік жүргізушілер үшін өте қауіпті. Иә, оны ол жағын жақсы білесіздер. Енді бүкіл бұқаралық ақпарат құралдары жазды, Абылай, білесіздер. Қардың қалыңдығын және осы көктемге қарай келетін қардан зардап туралы. Бір ескерусіз қалып кеткен дүние кептеліс деп ойлаймын өз басым. Өйткені енді 1,5 минутқа дейін, 5 минутқа дейінгі кептеліс болады. Сол кезде жүргізушілер немен айналса, бізге Абылай екеумізге қызық болды. Солай ғой, Абылай? Иә, шынымен де біздің Айгүл ханым білмейтін шығар, біздің ұлттық арнаға соның үшін Таңшолпан бағдарламасы еңбегі сіңген пранкер бар. Үнемі халық арасында жүреді, үнемі өзінің эксперименттерін жасап жүреді. Жанерке Мұсаева деген әртесіміз. Сол көлік жүргізушілерін кептелісімен айналысатын туралы бейне материал әзірлеген. Бұл өзі сырғанап жүр ғой бұл? Пранкерші ханым дейсің.
еңбегі сіңген. Осылай жұмысқа осылай келетін сияқты болды. Жаңағы мен сияқты. Қолында қолғап та жоқ екен, е? Ай, ағай, мұғалім, енді тайғанақтап, тайғанақтап сүрініп жығылып әйтеуір. Бұл да эксперименттен жасап жүреді. Енді көлік жүргізушілері елордалық немен айналысады екен шынымен кептеліс уақытында? Соны көрсек. Көрейік. Қазір. Сәлем, достар. Мен қазір көлік жүргізушілері кептелісте тұрғанда немен айналысатынын зерттеп көрем. Бірге көріңіздер. Кеттік. Сәлеметсіз ба? Таксисіз ба? Кептелісте тұрғанда немен айналысасыз? А? Ашсаңызшы. Мен үлгірем ба, соткым зарядта алсам бола ма сендер машиналарыңа? Зарядты істемейді. Істеп жатсыздар? Ау. Істеп жатсыздар. Сіз ба? Иә. Киноға барады. Барасыз ба? Киноға? Интернет оқимын. Ештеңке. Сөйлесіп отырмын. Жасыл жанғанша отыра тұрыңызшы. Зелені жанғанша. Девушка, выходите. Ау, светофор қыз жанғанда неме айналсыз? Отырамын, жанғанма барамын. Ау? Отырып жан-жағыма қарай бастаймын. Жан-жағыңызға? Тоңып қалдым ағай. Арба отырды, тұрып. Не істейсіздер кептелісте тұрғанда? Әңгіме айтамыз, сізбен танысамыз. Жасыл жанғанша отыра тұрайыншы. Осы жерде балдар шамалдап жанады екен. Тоңып қалдым. Ой, мен түсіп қалайын. Түсіп қалайын мына жерде. Өшірін тастаңыз, мен алысқа кетпесеңші тоңып қаламын қазір. Мен басқа жаққа алып кетті ғой жаңағы жігіттер. Алып қашып кете ма деп қорықтым қатты. Біздің жанеркемізде боран болсын, көктайғақ болсын, ешқандай ауа райы оған әсер етпейді. Үнемі көңілді күйде елорда тұрғындарымен бірге әйтеуір бір нәрсе бүлдіріп жүреді. Жұмыс бітіріп жүреді. Иә. Серік енді ары қарай бізде. Иә. Үнемі енді мына шығыс өңірінде абылай келесі тақырып енді қардайды айтып жатырмыз ғой. Қарсыз, аясыз өтпегенін білеміз шығыс өңір. Бірақ биылғы жылы Павлодар өңіріне қар жаумаған ба деп ойлаймыз біз. Қалай? Иә, күмән доймен сұрақпен қарап отырсыздар. Өйткені қыс бітпей жатып Павлодар өңірі масамен күресуді бастап кеткен. Міне біздің қолымызда нақты. Немен? Масамен күресуді бастап кетті. Бастап кеткен. Маса, маса. Масасыңыз? Иә, осы 2020 жылға масамен күресу үшін Павлодар облысы 604 миллион теңге қаржы бөлген екен. 604 миллионды ғалымжан екеуміз керек бар. Масаларды біртіндеп ұстап алып өлтіреміз ғой жерде. Иә, аулап өлтіреміз ғой дейсіз. Ұстап алып былай басымен пытақ еткізіп. Өзі хабарлап отыр. Павлодар өңірінде осы соңғы 4 жылда осы көлемде, осындай көлемде масаға қаражат бөлінген екен. Иә. Енді осы бір қанішер жәндіктің көзін жою үшін осынша қаражат енді 4 жылдан бері қарай бөлініп келе жатыр дейді. Павлодар облысында жаңа масамен күресу үшін ел мына жақта қармен алысып, көктайғақтың салдарын алдын алып жатса, енді бұлар жаздың қамын қысты ойлап отыр кәдімгідей. Ол да дұрыс шығар. Иә. Енді келесі ақпаратты Айгүл ханым оқыса деген бізде өтініш бар. Айгүл ханым, сізге бір кішкене жұмысты жеңілдетсін деп алып кеттік. Келесі, сіздің сөзіңіз қазір шығады, мінекей. Мен оқысам жатқа оқиын. Ал кетті бұл. Иә, сонымен қатар несие тақырыбы төңірегінде бірер сөз айта кетсек, қазақстандықтар тек өткен қаңтар айында 346 миллиард теңге несие алды. Мәссаған. Көрдіңіздер ғой, бұл ақпаратты Қазақстан Республикасының ұлттық банкі беріп отыр. Оның 320 миллиарды ұзақ мерзімге берілсе, қалғаны қысқа уақытта қайтарылуы керек екен. Кредитті ең көп алғандар, яғни 131 миллиард теңгені алматылықтар қазір кәдесіне жаратып жатса, 30 миллиард несияны елордалықтар алған екен. Алматылықтар 4 есеге көп десе, одан кейін Нұрсұлтан қаласы болып тұр ғой. Нұрсұлтан қаласы 4 есеге аз алыпты несиені. Қаңтар айында тек қана бұл. Енді үлкен қала ғой. Иә. Иә, енді Қазақстанда 1 теңге қарыз үшін жарықты қиып тастайды. Бұл ережені энергетика министрлігі бұйрықпен бекіткен. Егер сізде электроэнергия бойынша 1 теңгеде қарызыңыз болмаса, және сіз оны ұмытып кетсеңіз, шаң басқан шамдарыңызды шығарып, қамдана беріңіз. Әйтпесе жарықты қиып тастаған соң оны қайта қосқызу үшін 6730 теңге төлеуіңізге тура келеді. Сонда 1 теңге қарызы болса қиып тастайды ма? Жарықтың ақшасын төлейміз ғой біз. Сол кезде бір қандай да бір қалдық қалып кетсе,
бір теңге болсын, үш теңге болсын, жарықтық кейіп тастауға қақы бар. Ол қарыз болып есептеледі. Бұдан туындайтын лайфхак, артығымен төлеңіздер. Артығымен төлеңіздер. 10 теңге артық төлеп тұру керек. Керісінше бір теңгені артық төлеп. Енді оған бара қоймайтын шығар енді. Иә, ендігі. Ендігі ақпарат өте қызық, әсіресе жігіттер қауымына. Қазақстан Республикасы қорғаныс министрінің орынбасары Бақыт Құрманбаев азаматтар қай ауру түрімен ауырғанда әскер қатарына қабылданбайтынын айтты. Яғни, қазір біз жас жігіттерге бір кеңес, яғни бір шағын шпаргалка айтып бермекшіміз. Сонымен ең бірінші орында психикалық аурулар, яғни мінез құлықтағы ауытқушылығы бар азаматтар әскер қатарына қабылданбайды. Екінші орында қан айналымы жүйесінің бұзылуынан туындаған аурулар. Үшінші ас қорыту жүйесінің бұзылуы, яғни бұл аурулар егер азаматтың әскерге шақырылушының бойынан табылса, бұларға үзілді-кесілді әскерге баруға болмайды. Рұқсат жоқ. Ал майтабан ше? Жоқ, олар өздерінің медициналық тұрғыда военкоматқа берілетін диагноз түрлері. Психикалық тұрғыда, иә? Ол майтабандар туа бітетін аурулар ғой енді. Психикалық тұрғыдағылар бара алмайды? Иә, бара алмайды. Бәсе, дәке, сіз содан бармадыңыз ба? Жоқ, мен үшіншісін есімен бара алмаймын. Жоқ, дәкеңнің диагнозын айтайын, ол кісінің асқазаны ауырады, сондықтан да бармаймын. Асқазан, мен өтімді алдырып тастадым. Айтпас, сүйінші жаңалық. Жақында Данияр мырза өтін алдырып тастады. Біздің жаңалығымыз осы. Бұл да газет бірінші паласасына шығатын жаңалық. Иә, біз жаңадан бері Айгүл ханымды сіздердің жұмыстарыңыз жеңілдетсін, неге бізді ақпарат оқытсын деп отырсаңыздар, Айгүл ханым неге ақпарат оқып отыр деп таңданып отырсаңыздар, ертең бұйырса бәрін айтта бірін айт. Біздің бүгінгі әртісіміз болып отырған Айгүл ханым өзінің әртістер даярлайтын академиясын ашпақ. Жаңағыда біз журналистиканың бір әртіс қабілет керек қойын, сол үшін бізде көрейік, сынайық деп, қалай болады екен деп ешқандай мүдірген жоқ, біз бәтінді оған берген жоқпыз. Кешіңіз, мен қызыл дипломға бітірген Қазақ ұлттық әл-фараби атындағы университеттің телерадио журналистика бөлімін бітірген журналистпін. Міне, абылай, көрдің ғой. Бұл менің екінші мамандығым, жалпы журналистика саласы. Жалпы енді академия туралы. Иә, жалпы енді театрымның құрылғанына биыл бұйырса, міне 10 жыл толады екен АИ театрының. Кеше ғана сияқты еді. Соның арасында қаншама мемлекеттік жүлделер алып, үлкен халықаралық байқаулардан бас жүлделер ие болып келіп жүредік. Енді менің жалпасы Астана қаласына көшкеніме Нұрсұлтанға 5 жыл уақыт болды. Сол 5 жылдың ішінде мен Қазақ ұлттық өнер университетінде Айгүл Иманбаеваның шеберханасы бар, яғни әнші, актер, муздрама бөлімі бойынша. Менде биыл шәкірттерім 4-ші курс. Енді ғалымжан Гүлнұрлар біледі, 2 жылдық жатты көрі, сол менің АИ театриялық шәкірттерім көп жұмыс жасады. Мақты бірінен бір өтеді. Иә. Енді тағы кішкентай шәкірттерім, 50 шақты шәкіртім бар еді менің өзі ән вокал бөлімінен. Сол шәкірттерімде түрткі болды ма осы академияның ашылуына. Қазір үлкен ғимаратын алдық біз. Керемет. Жөндеу жұмыстары жүріп жатыр қызу. Ертең бірінші күн Нұрсұлтан қаласында мынау комфорт қонақ үйінің конференциясында сағат 4-те енді ғалымжан өзі бастап жүргізіп береді, ашып деп ойлап отырмын. Иә. Осы жерден басау керек. Мастер-класс, тегін түрде мастер-класс. Қандай мастер-класс дейсіз ғой? Талантты 17 жас пен 17 жас аралығында Нұрсұлтан қаласының талантты ұл-қыздарын жалпы өнерге баулу мақсатында ашамыз. Бұл кружок емес, бұл кәдімгі 400 балаға арналған үлкен орталық, академия, академия дейтін статусы бөлек кружок емес. Бұл жерде 1 жылдық, 3 жылдық, 5 жылдық жаңағы сертификатпен оқылады. Бітірген бала дайын тұрғыда ертең үлкен қай өнер одасына барса да бала дайын барады. Біз тек әншілік бағытта, болмаса актерлік бағытта дайындамаймыз. Толыққанды әртіс, әртіс деген жалпы осы сөздің ұғымының өзі біздің әріптестеріміздің көбісі түсіне бермейді кейде. Әртіс десе ол ән айтады деп ойлайды, болмаса театрда ойнайды деп ойнайды. Әнші әнші, актер актер, ал енді осының барлығын қамтыған адамды толыққанды әртіс дейміз. Универсал. Универсал адамды. Сондықтан менің мектебім ол бір бағытта әнші, болмаса бір бағытта актер тәрбиелемейді. Сол толыққанды жаңағы универсал әртіс тәрбиелейтін, яғни өзім алып жүрген бағытты ұстанатын талап жасар. Дәл өзің сияқты қылып шығарасың ғой барлығын. Керемет. Керемет жаңалық екен. Қазіргі таңда өзіне 300 бала жиналды, ал біздің қабылдайтынымыз 400 ғана. Бұйырса енді 100 баладай ғана қалды. Екінші мастер-классымыз деймін ба? Сөйлеп алайыншы. Сөйлеп алайыншы. Тоқтай тұрыңдар. Иә. Олар ақшасын сақтап жатыр. Олар да ұйқысын қиып келгеннен кейін біздің үшін алып жатқандарысы ғой енді бұлар. Бар жоқ қабылданатын 400 бала, қазіргі таңда 300-і бар бізде. Сол себепті 100 бала ғана тағы да қабылдауға орын бар. Дәл ертеңгі орынға 30-ақ орын қалды тіркелуге. Енді екінші мастер-классымыз, яғни кастингіміз 18-ші наурызда өтеді. Енді келе алмаған, ертең үлгере алмаған адам
адамдар 18 жазылуға болады. Бас жаңалығым сол үшін шүлетіп келген. Міне енді музыка, енді музыка. Енді ойнай берсеңдер, қорықпай. Ұрыспай да ойнай беріңдер. Енді Айгүл ханым, менде мынадай бір сұрақ бар. Мысалы, мысалға деген, Серіктен бір жаңа сайтпақшы әртісті актерді дайындап шығу үшін қанша уақыт кетуі мүмкін? Мүмкін. Жай, теориялық тұрғыда. Мүмкін емес, оның барлығын сенесіз бе, мен қазіргі таңда екі айдан асып кетті. Жеңіс Есенгелді деген өте талантты бизнес-тренерден мен сабақ алып жүрген 5 айға кетті. Әлі күнге дейін бүгішігін маркетология мен менеджмент зерттеп келе жатырмын, оқып келе жатырмын. 10 күнге міндетті түрде Алматыға барып, оқуға барып келем. Соның барлығын зерттей келе 1 жыл, 3 жыл, 5 жыл деп бөліп отырғанымыз сол. 1 жылда бала алғашқы жаңа мысалға ағылшын тілінде элемент, интермеди, айлс деп бөлінеді ғой деңгейге. Сол сияқты біздің академияда да бөлінеді. 1 жылдық деңгей бар, енді ол бастапқы деңгей, одан кейін толқын деп ат қойдық мысалға 3 жылдық. Ал енді 5 жылдық оққан ол толыққанды тепе-тең түседі. Мысалға Москваның өзінде Шепкинский училище бар, театральный, және ГИТИС бар. ГИТИС, былай қарасаңыз, үлкен мемлекеттік үлкен академия оқу орнында Шепкинский ол училище, колледж болып есептеледі статус жағынан. Ал бірақ ішіндегі оқу деңгейі, сабақ беру деңгейі өте жоғары. ГИТИСке ешқандай да тепе-тең түсіп, басын түспесек кем түспейді. Енді тек қана сәттілік тілейміз сізге. Бүгін енді таңғы эфир, оның үстіне тікелей эфир уақыт шектеулі. Біз ойлағанбыз, мысалы Серік әртіспесім, Серік деген мына жігіт мінекей. Осыдан бір түрі негізі түрі әртіс. Түрі әртіс. Түрі Қайырғали деп тұр ма? Соны айтамын. Әртіс кәдімгі. Бір сұрақ, толыққанда әртіс деген атауға ие болу үшін не болу керек ең басты? Соны айтыңызшы. Жалпы бар ғой, мына тренд деген нәрсені біздің кейде бір Меруерт Түспаева сияқты өзіміздің әріптестеріміз анда-мында айғайлап тұру деп түсінеді ғой. Мен сізге тренд дегенді айтайын. Трендте болу деген ол білім, ол талант, ол еңбек ұштасқан жерде өмір бойы трендте болуға болады. Ол жасыңа да байланысты емес. Ол сіздің өнеріңіз. Мына сөзді жазып алу керек екен. Ұштасқанда ғана, үшеуін біріктіргенде ғана трендте жүресіз. Анда-мында мен бар едім деп айғайламай. Ұлттық алтын орында қалатын. Айтса болса береді дейді ғой. Айтса беретін болғансың ғой деген бар ғой. Сол сияқты болды ғой. Абылайдың не айтқысы келгенін біліп, мен сезіп әдейі осы сұрақты қойып жатырмын. Абылай енді дайындап келген дүниең болуы мүмкін деп ойлаймын мен қазір. Мен қазір иә мен бірдеңе білдірейін деп отыр енді бұл. Мен жай ойлағам, жай Айгүл ханымды біз білеміз, мойындаймыз, оның актрисалық қабілетін, әншілігін деп, жаңағы журналистикалық қабілетін де бәрін біліп отырмыз. Енді мен Серікті сынағым келіп отыр да. Бір сіздерге бір ситуация берсем, сіздер соны шағын миниатюрамен ойнап берсеңіздер деген өтініш бар. Ана жерде біздің сахнамыз бар. Сахнамыз бар. Ана жерде әзірленген қойылым жасайтын үнемі. Сол жерде өзің отырасың да, олай. Мен Айгүл отырып айтсаш, май, май мына жігіттерге айтады деп, айтпа. Керіс Айгүл ханым түрлетіңіз. Сол үшін сара қарашыстаңыздар сіздерге қазір ситуацияны берді. Ой, біз бір дайындалып келетін ғажымын десін. Сонымен ситуация мынадай. Осыған байланысты миниатюра қоюларыңыз керек. Әйелін ренжітіп алған күйеуі сағат түнгі 3 кешірім сұрауға келіп тұр күйеуі жаңағы әйеліне. Адам түнгі 3-те кешірім сұрай ма? Ызалысыз, ашулысыз. Бұл өз үйге қонған ба, қонған ба, қонбаған ба мәселе? Қонуға кетіп тұр. Түнгі 3-те кетіп тұр. Қонған ба, қонбай ма, ол сізге байланысты енді. Қазір ойлауыңызға байланысты. Ал кетті енді ше. Мен өзім түнгі 3-те келем, айналайын. Мен таңғы 6-да кеттім. Таңғы 6-да кеттім. Импровизация, импровизация. Жақсы. Ал кеттік. Ортада есік бар деп. Есік бар ана жерде. Жақсы. Күйеу қалай қызу ма, жоқ әлде қызу емес? Жоқ, қызу емес. Жоқ, сау болайық, иә. Немене білемін, ана есігінің құлағы, дыбысы жоқ па? Тоқ-тоқ десейші. Тоқ-тоқ-тоқ. Жаным, тоқ-тоқ-тоқ. Жаным, аш есікті, тоқ-тоқ-тоқ. Кілтің бар ғой, өзің ашсаш. Кілтің қайда? Кілтім көлікте қалып кетті. Көлігің қайда тұр? Көлігім қонған жерінде қалып кетті. Не айтайын дедің? Жатайын деп едім ғой. Мен мынаның бір түрлі сұрақ екен. Үйіме кірейін деп едім ғой, үйіме. Машинеге барып жат. Машина суық. Қыс қой, қыс қой қазір, қыс жаз емес қой. Айналайына бір жыл сөзін жоқ қайтып ашамын есікті. Жаным, күнім, гүлім бар қолымда, ашшы есікті. Онда үйреншік сөздеріңді айтпа, бір оригинальный бір сөз айтсайшы. Мен шалқаннан түсетін де, айтса ашылмайды есік. Осылай тығырыққа тіреп тастайды ғой, не айтып қалады басқа? Енді иә, ертең одан да әдемісін әкелем жаным, ашшы есікті. Жарайды қасын, үйренген күйеу ғой иә. Ашылды, есік ашылды. Есік ашылды. Әйтеуір ч
Серік өзі үйленген жігіт өзінің әйеліне айтатын сылтауларын айтып, сізге ол өтпей деген. Иә, бұған дейін бұндай дүние қайталанбаған, басынан өтпегесін енді тап бермейді, тауып айта алмай жатқан түрім ғой. Иә, бүгін енді сізді жан-жақты сынауға біз кәдімгідей шештік, сізді жан-жақты сынайықшы деп, жан-жақты көрейікші деп, журналистиканы да көрдік, әртісті көрдік, енді бір әншілігіңізді ортаға салып, кезінде көрермендердің сұрауы бойынша, Айгүл ханым, бар ғой, мынау таң елестеген хитіңізді орындап берсеңіз деген. Осы кім әнді айтады, неді айтады деп, менің бойымда актерлық өнер басымда, мен жақсы көремін актерлық өнерді, бірақ барлығы бойында болғаннан кейін әншілікті, жаңағы бишілікті, жүргізушілікті ұстастырып, жаңағы әртіс деп жүрген сол ғой. Бірақ мынау айтқым келетін ән менің репертуарымдағы хит әннің біреуі, бірақ ол әнді мен қазіргі таңда Гүлнұрға бергем. Қазір ол Гүлнұрдың репертуарында. Енді егер оны қалай білмей қалдыңдар сендер. Егер я қарсы болмасаңыздар, екеуіміз айтқан болса әдем болсын. Дуэт, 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 дуэт. Кезектесіп айтқан. Эксклюзив қымбатты көрермендер. Ал кеттік онда. Иә, экранның шетіне эксклюзив деп жазып қойыңыздар. Сәлем жігіттер. Біз мына жақта отырып. Ал жақсы болса біз тыңдайық. Оригинал тыңдадыңдар ма? Ол оригинал таңдаңыз қой, таңдаңыз қой. Сізге мынаны ұсынайық. Қымбатты көрермендер, қазір біз сіздерге Айгүл екеуміз тамаша ән орындап береміз. Келесі аптада аман есен жүздескенше деп жақсы деп айтып қояйық біздің көрермендерге. Келіңдер жігіттер. Қайта аналиста. Бәріміз мына жерге тұрайық. Керемет әнмен осы көңілді нотада барлықтарыңызға біз сәтті демалыс тілейміз. Аман сау болыңыздар. Бізде бәрі жанында осы көріп тұрсыздар, барлығы лайв қазір ғана дайындалып жатыр, ешқандай репетиция болған жоқ болған дейін, сондықтан ешқандай бір сольфеджиге жетпей тұр. Сонымен қымбатты көрермендер, сәл ғана шыдайық, барлығы жанды дауыстар. Айгүл Иманбаева, Гүлнұр Оразымбетова, дуэт, таңғы елес. Кеттік. Алдасаң да, арбасаң да, қолдасаң да, қорғасаң да, тым болмаса бір көрінші, ақ періште мандасаң да, сендегімді ұнатайын, жұндағанды жұбатайын, тым болмаса бір көрінші, жүрегімді жұбатайын, таңғы елес, таңғы елес, бұл өмірде ештеңе де мәңгі емес, таңғы елес, таңғы елес, бұл өмірде ештеңе де мәңгі емес. Бір көрінші көзімді ашып жұмғандайым, бақытыңна мұң жасадың, үмітімне құм жасадың, бір көрінші саған арнап жүрегімде гүл жасадың, таңғы елес, таңғы елес, бұл өмірде ештеңе де мәңгі емес, таңғы елес. Ештеңе де мәңгі емес.